біздің елімізде сол салалар бойынша нақты, білікті, кәсіби мамандардың жетіспеушілігі болып жатыр. Жеке кәсіпкерлікті көріп, өзім мемлекеттік қызметке ауысқым келді. Бұл не құрып ашып, болғаны дұрыс. Ассалаумағалейкім. Мен Дархан Абдуахит, Хабар 24 арнасының эфирінде «Бес реформа белестері» бағдарламасы. Кәсіби мемлекеттік аппарат құру. Ол жоспарындағы алғашқы бағыттың 11 қадамы толық орындалды. Үшеуі іске асып жатыр, ал біреуі кейінге ауыстырылды. Былтыр басталып, биыл жалғасын тапқан өрелі өзгерістердің өз нәтижесі бар. Біз бүгінгі бағдарламада ол жоспарының 11-ші қадамы жайында әңгімелейтін боламыз. Он бірінші қадам – шетелдік менеджерлерді, жекеменшік сектордың жекелеген мамандарын, халықаралық ұйымдардың қызметкерлері болып табылатын Қазақстан Республикасының азаматтарын мемлекеттік қызметке жіберу, оларды тағайындау ерекше талаптары мен лауазымдардың жеке кестесі бойынша жүзеге асырылуы мүмкін. Бұл қадам мемлекеттік қызметті ашық және бәсекеге қабілетті жүйеде. Бұрнағы жылдары сырттан маман тарту мүмкіндігі заңмен реттелген жоқ. Қазір бұл мәселе құқықтық тұрғыдан бекітіліп отыр. Айналып келгенде діттеген мақсат біреу – мемлекеттік қызмет саласын бәсекеге қабілетті ету. 21-ші ғасырда өзектілігі, басымдылығы кеңейіп бара жатыр кейбір салалардың. Басымдылығы, өзектілігі кеңейіп баратқан салалардың әлі біздің елімізде сол салалар бойынша нақты, білікті, кәсіби мамандардың жетіспеушілігі болып жатыр. Сол салаларды дамыту үшін мына шетелден, жекеменшік сектордан, халықаралық ұйымдардан сол өзекті, басымды салалар бойынша білікті, кәсіби мамандарды тапсақ, ондай бар болса, соларды тарту мүмкіндігі көзделіп отыр. Яғни осы салаларды дамыту үшін, мемлекеттік қызметтің бәсекеге қабілеттігін жоғарылату үшін осы мақсатта тартылады олар. Ұлт жоспарының алғашқы 15 бағыты кәсіби мемлекеттік аппарат құруды көздейді. Оның ішінде мамандарды іріктеу, олардың шеберлігін шыңдау, үнемі білімін жетілдіруге жағдай жасау секілді мәселелерге мән берілген. Біз не құрып ашық болғанымыз дұрыс. Кел балаларымызды деп үшін болашақ арқылы шетелге үлкен-үлкен беделді аты шыққан университеттерге мемлекеттік ақшасына оқытып жатырмыз, жіберіп жатырмыз қайта-қайта. Сонда үйренсін, білінсін. Ол тек мамандық алу емес ол жерде. Мамандықты алып кетеді ол бірінші орында. Бірақ сонымен қатар менеджмент, іс-қимыл қандай болу керек, ұйымдастыру қабілет қандай болу керек, атмосфера, аура қандай болу керек жұмыс орнында, мәселен. Сондықтан оның барлығы соның мәдениеті қандай олардың, қарым қатынастары қандай жұмыс бабында, мәселен. Соның барлығы комплексі үйреніп келіп жатыр біздің жастарымыз. Сондықтан ол шетелдің мамандарына келіп, менеджерлеріне келіп, қойған ешқандай не жоқ, тек пайдасы болмаса зияны жоқ оның. Қазіргі таңда ел үкіметі шетелдік менеджерлерді тартудың қағидаларын бекітті. Тиісті қаулы 2015 жылдың соңында шықты. Жалпы бұл қағидалармен осы шетелдік менеджерлердің, осы мамандардың қандай жағдайда, қандай шарттарда оның тартылу мүмкіндіктері бар, солар нақты айтылған. Мысалы қалатын болсақ, шетелдік менеджерлер тек осы мемлекеттік органдағы алайын деп отырған лауазымның бағыты және саласының өзектілігі және басымдылығы болуы қажет. Екінші шарты осы тартылайын деп отырған саласы немесе бағытында біздің елімізде кадрдың болмауы, немесе бар болған кадрдың білімінің жеткіліксіздігі. Сол жағдайда ғана олар тартылады. Сонымен қатар, егер мемлекеттік аппарат жұмысының тиімділігін, мәдениетін арттыру қажет болса, әлемнің озық технологияларын қолдану не болмаса, заманауи білім беру керек болса, шетелдік қызметкерлерді жұмысқа тарту бекітілген қағидаларға сәйкес келеді. Мемлекеттік органдар шетелдік менеджерлерді, жекеменшік сектордағы мамандарды тартуға болатын лауазымдарын өздігінше айқындайды мемлекеттік органдар. Бірақ бұл жерде кадрлық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның келісімі қажет. Шетелдік менеджерлерге келетін болсақ, шетелдік менеджерлер мемлекеттік органдарға тартылған кезде олар мемлекеттік қызмет статусын алмайды. Шетелдік менеджерлердің қызметі мемлекеттік қызметке тартылған кезде ол Еңбек кодексімен реттеледі.
Ал жекеменшік сектордан мемлекеттік қызметке мамандарды тарту жалпы конкурс негізінде жүзеге асады. Жыл басынан бері бұл бағытта сырттан 251 қызметші қабылданған. Соның бірі Нұрсұлтан Хамид. Ол жақында инвестициялар және даму министрлігіне жұмысқа тұрды. Оқуға түскенінде мен туризм мамандығын таңдағам. Өзіме туризм жалпы саласы қызық болды. Әртүрлі елдер, әртүрлі мәдениет, соның бәрі қызық болды. Сол үшін туризм мамандығына түсіп, өзім туризм саласында жұмыс істегім келді. Оқу бітіргеннен кейін қонақ үйде істедім, қонақ үй бизнесінде. Сонымен қатар туризм фирмасында жасадым, адамдарды шетелге жіберіп. Сол жеке кәсіпкерлікті көріп, өзім мемлекеттік қызметке ауысқым келді. Инвестициялар және даму министрлігінің сыртқы ынтымақтастық департаментінің сарапшысы қызметінде Нұрсұлтан Хамид өзге елдермен байланыстарға талдау жасайды. Шетелден келген делегацияларды күтіп алып шығарып салады. Осы тұста оның жекеменшік салада жиған тәжірибесінің пайдасы мол. Туристік фирмада жасап жүрген кезде әр елді біз анализ жасап, статистика құрып, қанша турист барады, ол елге қаншама Қазақстан азаматтарының қызығушылығы бар, соның бәрін анализ жасайтын едік. Дәл осы министрлікте де дәл солай, қай елмен қандай ынтымақтастықтан қай салада жоғары болып келеді, қай салада төмендеп бара жатыр, соның бәрін тоже анализ жасап, бір тұжырымға келеміз ғой, қай жақтан ынтымақтасты жақсарту керек дегендей. Мемлекеттік қызмет маған біріншіден осы елімізге үлес қосу мүмкіндігін беріп тұр, ол өте үлкен жауапкершілік деп есептеймін өзім. Ал Бауыржан Тайбергеновті мемлекеттік қызметке қайта оралды десе де болады. Университетті аяқтаған ол бірден жергілікті әкімдікте жұмыс істейді, кейін жеке салаға ауысады. Үкіметтік емес ұйымның тізгінін ұстайды. Қазіргі таңда Бауыржан Астана қаласының жолаушылар көлігі басқармасының бөлім басшысы міндетін атқарып отыр. В первую очередь я считаю, что ең әуелі жеке секторда жинаған тәжірибе бизнес пен мемлекеттік қызмет саласындағы өзара байланыстың мәнісін түсінуге мүмкіндік береді. Кәсіпкерлікте шектеу жоқ. Маман ретінде жан-жақты дами аласың. Ал бұл қасиеттер кейін мемлекеттік қызметте іс жүзінде пайдалы болуы. Қазір мемлекеттік қызмет саласында өзгеріс көп. Мансаптық модель жаңа мүмкіндіктерге жол ашып отыр. Мәселен, биылғы жылдың 1-90-ында 1233 мемлекеттік қызметкер ішкі конкурспен тағайындалған. Осы сынды жаңашылдықтар жайлы Бауыржан Тайбергенов жақсы біледі. Менің ойымша, бонустық жүйе енгізілген жағдайда бұл мемлекеттік қызметшіні ынталандыра түседі деп санаймын. Демек, ол мейлінше сапалы жұмыс істеуге талпынады. Бұдан бөлек, жақсы маманға жоғары лауазымға өсу мүмкіндігі туып отыр. Бұл өзгерістердің бәрі тұтас салаға оң әсерін тигізеді. Тұтас салаға оң әсерін тигізген өзгерістің бірі мемлекеттік қызметке қабылдау рәсімдерін жаңғырту екенін айта кету керек. Іскерлік қасиеттер мен меритократия қағидаларына негізделген жаңа мансаптық модельге сәйкес, қазір мемлекеттік қызметке қабылданғандар міндетті түрде төменгі лауазымнан бастайды. Мәселен, жыл басынан бері осы тәртіппен жалпы конкурс арқылы 2402 азамат жұмысқа қабылданған. Ал лауазымдық өсу үшін іскерлік қасиеттер басты назарға алынады. Бүгінгі күні қажетті құзыреттер жиынтығы анықталды. Сол бойынша енді маманның жұмыстағы тәжірибесі ғана емес, білімінің деңгейі, көшбасшылық қасиеті, стратегиялық ойлау қабілеті бағаланады. Биыл осы уақытқа дейін бұл сынақтан 6497 адам өткен. Енді мемлекеттік реформа ішінде меритократия деген ұғымды елбасымыз енгізіп отыр. Принцип ретінде меритократия деген ол әділеттілік деген сөз. Тек сол принципке сүйене отырып, балаларды өсіруіміз керек, азаматтарымызды өсіруіміз керек, тәрбиелеуіміз керек. Бірденнен ол тәжірибелі үлкен бір облыс аудан жұмыс университет жұмыс мектеп басқаратын адам боламайды. Ол әділеттілік болу керек, меритократия болу керек. Сонда ғана біз алдымызға қойған мақсаттарға жетеміз. Рухани жаңғыру бастамалары Қазақстанның 3-ші жаңғыру аясында қолға алынған іс-шаралар. Бұлардың бәрі ұлт жоспарындағы мақсат міндеттермен біте қайнасқан. Ал 100 нақты қадамның өзі ұзақ мерзімге арналған құжат. Біз әлі 5 реформа белестері бағдарламасында әр қадамның мән-маңызына жеке-жеке тоқталатын боламыз. Елді шпаққа шығарар ұлт жоспары ұтымды орындалсын. Сау болыңыздар.